Бүгінгі жәрменкеге былтырғы байқауда ақтық сынға жолдам алған Пасека Семей Пилипушко шаруа қожалығы. Компания өз өндіретін балдан джем, паста, емдік жақпа майы мен табиғи косметика жасайды. На конкурсе мы представили. Біз қала тұрғындарына балдан жасалған өнімдерді ұсынып отырмыз. Оның ішінде табиғи косметика да бар. Қазіргі таңда біз сертификаттаудан өтіп жатырмыз. Болашақта өнім дүкен сөрелерінде сатылады деген үміттеміз. Біздің Омарта Мағжан Жұмабаев ауданы Береке ауылында орналасқан. Өткен жылы біз бұл жобаның финалисті болдық. Сол кезде жоба аясында бізбен бірге маркетолог және технолог мамандар жұмыс істеді. Бүгінгі жәрменкеге 27 тауар өндіруші қатысып отыр. Оның қорытындысы бойынша 10 адам екінші кезеңге жолдама алады. Бұдан кейін олардың арасынан арнайы комиссия 3 жеңімпазды анықтайды. Данный проект нацелен. Бұл жоба жергілікті кәсіпкерлерді қолдауға солтүстік Қазақстан облысы брендін қалыптастырып, оны ішкі әрі сыртқы нарықта жарнамалауға бағытталған. Мұнда негізінен облыс өнімдері ұсынылып отыр. Жалпы тауарлар 70% жергілікті шикізаттан жасалған. Бүгінгі жәрменкеде өзінің тауарын ұсынып отырған жандардың бірі Зарина Мавляни. Бұл Петропавлдағы ұлттық киім тігетін сән үйінің негізін қалаушы. Қазір оның қол астында 8 адам жұмыс істейді. Айтуынша, оның қазақ үлгідегі киімдері Алматы мен Астана қалаларында сұранысқа ие. Сейчас представлен на выставке. Мен өзім Қазақстанның ең үздік дизайнерлерінен білім алдым. Сол себепті осындай ұлттық нақыштағы сапалы киімдерді Петропавлда жасаймын деген шешімге келдім. Жәрменкеде менің қолдан жасалған аксессуарларым бар. Бір аксессуарды жасауға бір апта уақыт кетеді. Айта кетейік, жалпы бұл жобаны Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жүзеге асыруда. Байқау финалистері 5 миллион теңгеге дейін грант алып, білікті мамандардың қолдауына ие болады. Жалпы жобаның қорытындысы қыркүйек айының басында белгілі болады.